Махатма Ганди атындағы нөмірі 92 мамандырылған лицей ұсынады. Асыл сөзді іздесең, Абайды оқы, ерінбе, адалдықты көздесең, жаттап тоқы көңілге демекші, Абай өлеңдерінің оқу марафонын 92 лицей ұжымынан қабыл аламын. Ғылымды іздеп, дүниені көздеп, екі жаққа үңілдім. Құлағын салмас, тіліңді алмас, көп наданнан түңілдім. Екі кеме құйрығын, ұста кетсе бұйрығын, жаяуы қапты, аттысы шапты, қайырылып сөзді кім ұқсын? Іште дерт қалың, ауыздан жалын, бұрқ етіп көзден жас шықсын. Күйдірген соң шыдатпай, қоя ма екен жылатпай? Мамықтан төсек, тастай боп кесек, жамбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз болып өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерден жанжалдау. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Моласындай бақсының, жалғыз қалдым тапшынып. Айтыңдаршы, өлеме